Құрметті көрермендер, сіздерге хабарымыздың басынан бері айтып жатқандай, республикалық облыс көлемінде бүгінгі таңда да домбырашыларымыз өзіндік нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра демекші атам қазақ айтқандай, ұлттық дәстүрімізді ұлықтап, жастар арасында кеңінен насихаттап жүрген өнерлі жас буындарымыз баршылық. Соның алдыңғы легі мінекей республикалық байқаулардың жүлдегері Әлішер Қуанышұлы домбырашылдарыңыз студиямызда қонақта. Қош келдің, Әлішер. Сәлеметсіз, қайырлы таң. Көңіл күйің қалай? Керемет. Таңертең нешеде ояндың, Әлішер? Жалпы өзің ерте оянғанды жақсы көретін адамдардың қатарынасың ба? Жоқ. Жақсы көрмейсің. Сабағың түскі ауысын бойынша оқисың ба, әлде таңертеңгілік ауысын? Таңертеңгілік, ә? Білімші 8-де басталатын шығар енді сабақтарыңыз, ә? Күнделікті қалай ерте оянуға тура келеді? Айтпесе, мамаңыз күнделікті ұйқыдан таңертең тұр есе тұр, Әлішер деп жұлқылап оятатын кездер бола ма? Жоқ, оянам өзім. Өзіңіз оянасыз? Оятқышты қойып-қойып, бірден атып тұрып жаңағыдай оянып жүріп кетесіз. Жақсы, тамаша екен. Әйтпесе, мен үйдегі бауырымды осы аяғына жұлқыласам да оятамайтын кездерім бола. Жақсы, Әлішер. Домбыра деп жатырмыз енді. Мінекей өзіңде өкілеп алып келіпсің, ер қанаты ат деп жатамыз. Мінекей жылқының бейнесіндегі шығыс думан деген жазуы бар екен. Е, тіптен домбыраңды қарап отырмыз. Тамаша әдемі екен. Тапсырыс бойынша жасаттың ба домбыраңды? Жоқ, нағашы атаның домбырасы. Атадан балаға мұра болып келе жатыр дейсің. Нағашы атаң да домбыра шертетін болды. Иә. Иә? Иә, толығырақ айтып отырсаң, нағашы атаңнан бәлкім берілген қасиет пе екен, отбасыларыңда кімдер шертеді домбыраны? Айта ал. Өзің атам шертеді. Иә? Оны басқа ешкім шерте алмайды. Бәлкім енді атаңнан берілген қасиет шығар. Әкең анаң шерте алмайды, жақсы, тамаша. Әлішер, біздің студиямызда сұхбатымызды домбыраны қай уақыттан бастап, үйрене бастадың, осы сауалдарды қоймастан бұрын бір күйге кезек берсек деп отырмын, қалай қарайсың? Қандай күй орындайсың? Балбұлақ деген күй. Балбұлақ, жақсы. Тамаша, Әлішер, домбыраңның қоңыр дауысты өнінің өзіне кетір арлық өзі. Домбыраңның өні ұнай ма жалпы өзіңе? Иә. Иә? Ұнайды. Иә? Домбыраңын енді айта отырсаң,
кім үйретті саған? Стазым үйретті ме? Домбыра үйірмесіне қатыстың ба? Домбыра үйірмесіне қатыстым. Сондағы жетекшім Ибадуллина Күлетай. Егінбай қызына үлкен ризамын. Осындай домбыра үйреткеніне. Жақсы. Домбыраны ар жағыңа қойып қойсаң болады. Ыңғайлы болу үшін кеңірек отырып әңгімелесек. Стазыңнан жүрендім. Неше жасыңда бардың? Қалай болды? Неге домбыраны таңдадың, Әлішер? Екінші класстан бастап үйреніп келе жатырмын. Домбыраны білмеймін, өзіме берген сондай талант шығар. Үйірмелерді аралап, анаңмен бірге бардың. Жетектеп жүріп жаңағыдай аспаптар үйірмесін таңдадың. Әлде бірден домбыраға барамын, осы болды бітіп бардың? Бірден домбыраға. Бірден домбыраға. Не себепті? Несімен қызықтырды сен домбыра аспабы? Неге баянды таңдамадың? Неге қобызды таңдамадың? Білмеймін, енді өзім соны таңдағым келді. Бәлкім отбасындағы нағашын деп жатырсың көрген, шерткеніне қарап бәлкім ұнап қалған болар өзіне? Телевизорлардан көрем, шерткен, сонан қызғып салам бардым домбыраға. Теледидарлардан көрді, е? Сол сөзіміздің дәлелінде болсын, мінекей. Анаң екеуіңіздің жаңау бүкіл отбасының нәтижелі еңбектің жемісі десек те болады. Жастар арасында қазақ халқының ұлттық салт-дәстүрімен әдет ғұрпын кеңінен насихаттау мақсатында дейді. 9 жастағы қатысушылар арасында ұйымдастырылған республикалық «Қазағымның жыры сенсің домбыра» атты дейді жеңімпаз байқаудан. Қуанышұлы Әлішер бірінші дәрежелі дипломмен марапатталған дейді. Әлішер, жалпы бұл сайыс қайда болды? Бұл Астанада өткен сайыс. Видеомен жүрілген сайыс, точне. Видеомен, е? Астанаға жүрілген. Сенің домбыра шертісіңді тікелей алып, жаңағыдай видео арқылы түсіріп, видеоға жібердіңіздер, е? Содан? Содан сөз жүрде төрешілер бағалады. Одан ең бірінші ұстазымнан білдім, бірінші орын алғанымды. Қуандым. Қалай қуандың бірінші орын алған кезде? Сөзбен айтып жеткізуге. Мүмкін. Жақсы. Әлішер, біздің жіберген видео жазбамыз бойынша бірінші орынды еншілеп келіпсің деген кезде, енді қуанышыңда шек жоқ болған шығар. Бірінші қуанышыңды кіммен бөлістің? Отбасыммен, анамен, әкеммен, әжеммен, бәріміз соны жудық. Қалай жудыңыздар? Тойлаттық. Қалай жудыңыздар, маған қызық болып отыр. Әлішер? Жиналып. Кімдер жиналды? Жақын туысқандарыңыз, достарыңызбен тойлаттыңыз ба? Әлде үйшімен, отбасымен тойлаттыңыз? Отбасымызбен? Отбасымыз? Шағын ғана. Бас қосу болды, е? Жақсы. Біріншісі енді жуымен басталатын болса, енді екіншісі. Келесі дипломыңызды айта отырсаңыз, республикалық байқау екен бұл, е? Жұлдыз дейді. Астанада, бұл да Астанада өткен Сәлем Астана деген фестиваль. Бұл да қандай күй орындадыңыз? Бұл да ұшықтың жұртта қалған деген күй орындадым. Ол күй жалпы мағынасы не жайында болды? Айта отырсаңыз? Ағынасын? Өзіңізге ұнады ма жалпы шертілген күй? Ұнады. Қорыңызда қанша күйді шерт аласыз күнің бүгінге дейін? Оннан астам күй бар. Оннан астам күй бар, е?
Жақсы. Соның ішіндегі өзіңізге ұнайтын күйлеріңіз қандай? Үнемі орындағыңыз келіп тұратын, үнемі шерткіңіз келіп тұратын? Нәр ағаш деген күй. Нәр ағаш? Үйде күнде шертем. Күнде шертесіз? Иә. Бүгін шерттіңіз бе таңертең ұйқыдан оянған кезде? Бүгін, иә, ойнадым. Ойнадыңыз? Дәл қазір шертіп берсеңіз деп отырмын. Қалай қарайсыз? Бір күнде екі рет шертілген болсын, иә? Жақсы. Әуенің ұнаймыз сізге? Иә. Неге бұл күйді күнде шерте беріңізге? Әлде демаласыз ба бұл күйді шерткен кезде? Сондай демалған сияқты болам. Иә. Сондай әсер береді. Күшті. Иә. Жақсы. Домбыраны тағы ар жаққа қойып қояйық. Қазір бірер сәттерден кейін қайтадан сұрайтын боламыз сізден қонақ кәде, иә? Жақсы ма? Жалпы енді күнде шертетін күйіңізді білдік өзіңіз туралы, иә? Тағы да бір енді байқауыңыз бар екен, бұл біздің енді облыстық көлемдегі Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласындағы байқауыңыз екен бұл. Ең алғашқы байқауыңызда қатысқан? Иә. Иә? Ең алғашқы қатысқан байқауым ең бірінші. Осыған қатысқанда сондай қол жадым. Бұл жерге халықаралық байқауының жүлдегері дейді. Демек, жер-жерден түкпір-түкпірден жиналды. Иә. Қалай болды байқауда? Қатысушылардың арасынан достар таптыңыз ба? Жоқ. Байқаудың басынан бастай қонда, иә? Сіз бұл байқауды өтеді деп ұстазыңыздан естіген шығарсыз енді, иә? Иә. Ұстазыңыздан естідіңіз, бірден байқауға қатысамын деп бел будыңыз. Иә? Содан ары қарай жолға жиналдыңыздар. Иә. Семей қаласында болды. Иә, Семей қаласына. Қарсыластарыңыздың дайындығы қалай болды? Қарсыластарыңыздың дайындығы өте мықты болды. Өте мықты болды, иә? Мен жеңемін, орын аламын деп ойладыңыз ба бірден? Ойлағаным бар. Иә? Айта ғой ойындағыны? Өзімен өзім сендім, одан осында үшінші дәрежелі орын алдым. Сол жерде менімен қосқанда 161 бала болды. 161 бала? Міне не деген сан? Содан? Солардың арасында үшінші орын алдым. Солардың арасында үшінші орын алдым. Әу баста енді 161 бала қатысады дегенде естіп, Құдайым-ау, саны не деген көп бұлы. Орын алмай қалсам, қайтем деген тәрізді. Қорқыныштар болды ма? Иә. Шыққанда қалай болды сахнаға? 161 баланың арасынан жаңағыдай. Өзіңіздің өнеріңізді көрсеткенде қандай күй орындадыңыз?
әкесіңде жоқ па күйіңіз? Осы Нәрағаш күнделікті жүрдетін. Нәрағашты ұнатыңыз? Иә. Сол кемен барын. Одан кейін тағы екінші күй болатын. Осы ұршықтың жұрта қалғаны. Соны Астанада да жүрдім. Осы сонымен үшінші орын алдым. Сонымен үшінші орын алдыңыз, е? Белгілі бір өзіңіздің күйлеріңіз бар сияқты. Немі Нәрағаш деп жатырмыз жаңа. Ұршықтың қалай дедіңіз атын? Ұршықтың жұртта қалғаны. Ұршықтың жұртта қалғаны. Осы бір күйлерді орындаған кезде сіздің үнемі жолыңыз болып тұра ма? Әлде басқа да күйлерді орындадыңыз ба байқалып? Солай десе болады. Осы күйлерді орындауға, е? Ендеше жақсы, келесі кезекте тағы бір күй сұрасақ деп отырмыз сізден. Қалай қарайсыз? Қандай күй орындаймыз? Ұршықтың жұртта қалғаны, шеттейін. Ұршықтың жұртта қалған. Жақсы, бірнеше байқаулардан сіздің бағыңызды ашқан күй. Әлішер енді, бағанадан қарап отырсам, киіміңіз сақналық, қалпындағы киіміңіз әп-әдемақ, көз тартып отыр. Арнайы жарыстарға қатысуға, сақнада жүргенге тіктірттіңіз ғой деме? Иә. Тапсырысқа тіктірттіңіз бе, әлде туысқандарыңыз тігіп берді? Тапсырысқа. Жақсы. Киімді таңдау барысында енді өзіндік үйлесімділігі бар екен, киіміңіздің аққа, сары, жылтыр алтын түстес. Қазақтың ұлттық оюларын көмкеріліп таңдапсыздар. Кім таңдады жалпы киімнің дизайн? Киімнің дизайн апам таңдады. Апаңыз таңдады? Иә. Апаңыз дәл қазіргі сәтте сізді көріп отыр ма? Білмеймін. Апаңыз ауылда тұра ма? Жоқ. Осы бірге тұрамыз. Бірге тұрасыздар, е? Жақсы, тамаша екен. Апаңыз заманауи апалардың қатарынан ғой деме, қарап отырсам. Иә. Иә? Апаңыз қат жақсы көресіз бе? Иә. Жақсы, тамаша. Алдағы уақытта енді ұсыныстар түсіп жатыр ма? Осында байқауға Әлішер қатыссаң деген тәрізді. Иә. Қай жерлерге? Астанаға. Одан халықаралық тағы бір конкурс. Конкурс осы жерде болады. Осы жерде өтеді, е? Қай айға жоспарланған? Наурыз. Наурыз айына жоспарланған, е? Жақсы, Әлішер, енді сізге сәттілік тілейміз. Наурыз айында да енді Рауан Хабарының студиясына халықаралық байқаудан осы Өскемен қаласында өтетін бір қатар Астана қаласында жоспарланған байқаулар болып өтеді дедіңіз ғой домбырашылардың арасына. Міндетті түрде бас жүлде, міндетті түрде бірінші орын.
тым құрмағанда жаңағы айттыңыз ғой, өзіңіз 167 адам дедіңіз бе? 161. 161 адамның ішінен сытылып шыққандай тым құрмағанда үшінші орын болсын, үздіктердің қатарынан танылсыз деген ниеттеміз. Тек қана сізге жеңіс тілейміз әлішер. Рахмет. Сөзіміздің соңында сені көріп отырған көрермендерімізге тілегіңді арнасаң болады. Күндеріңіз сәтті өтсін деп бәлкім тілейміз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Осы күнде талай жетістіктерге жетіңіз. Бізбен бірге болыңыздар аяқта. Бізден бірге болыңыздар. Жақсы, тамаша. Неге жетістік деп жатырмыз, сен өзіңе де жетістікті тілейміз міндетті түрде. Енді студиямызда келесі жолы ұстазым деп атап өттің ғой, елеулі еңбегімен көзге түсіп жүрген ұстазыңызбен бірге күтетін боламыз. Алар асуларыңыз көп болсын. Жақсы, құрметті көрермендер, бүгін біздің студиямызда қонақта болған халықаралық, республикалық деңгейдегі өзіндік өнерін көрсетіп жүріп, талай бәйгелі бәсекеде еншілеп жүрген қанжығасына жарыстардан егерлеріңіз, домбырашы ұлдарыңыз Әлішер Қуанышұлы студия қонағы болды.